Мынау міне удлинитель. Қазақшасын білмеймін. Удлинитель ұзартқыш дей ма? Мынау удлинительге мынандай мынанда қосалқыш дей ма? Вилка дейді айтыр. Вилка дейді. Міне. Бұл деген вилка деген мынаған келіп мына теске салғанда мына жақтан шығады міне. Міне. Мынау ашылған кезде бұлай болады. Мынау мынаған кіреді. Міне мынаны қосқан кезде мына жерге міне кіреді. Бұлай кіреді. Кірген кезде міне мынаны неге қысқартып істейді екен? Мынау негізі бұлай тұру керек. Міне бұлай қосылғанда мынандай бүтін болу керек. Мына вилка деген бүтін болу керек. Сонда мынау бұлай қосылса да тиіп тұрады. А мынау короткое замыкание деген осыдан шығады міне. Мына жері әзір ғана тиіп тұр міне. Әзір ғана тиіп тұр. Мынау жері әзір ғана. Короткое замыкание аранда тушылар істейме білмеймін осы. Осы өрттің бәрі осыдан шығады ғой міне. Мынадан короткое замыканиедан шығады. Және бізде евростандарт бар Қазақстанда. Міне евростандарт. Міне российский стандарт. Мына екеуін қараңыздаршы міне. Мынау толық. Мынау 5 мм. Мынау 4 мм. Мынаны салғаннан кейін міне мынаған. Міне. Мынаны саламыз міне. 5 мм. Міне осылай бір кішкене қосылады өседі. Одан кейін мына российский стандарт салсақ міне ол әзір деген міне өзінен өз қозғалып өтіп жатыр міне. Мынаны ашып тастайды да мына осына өрт болады міне. Осы өрттің бәрі осыдан шығады. Осы біздің қалауларымыз қайда? Мына неге жөндемейді осы? Бір стандарт болу керек қой Қазақстанда. Или әлде российский стандарт, или европейский стандарт. Міне, қараңыз міне. Мынау құр босқа жүр міне. А мынау нағыз тұрады, тығыз тұрады. Мынау евро стандарт. Елде мынандай болу керек, или мынандай болу керек. Мынау деген мынандай шыққан. Бұрысы қастандық қой бұрыс. Қастандық. Өйткені мынау өтіп кетеді да міне өтіп кетеді. Короткое замыкание деген осыдан шығады анау. Короткое замыкание деген. Өрттің бәрі содан. Осы совет кезінде осындай болды міне. Ешқандай короткое замыканиеден өрт дегенді естігеніміз жоқ. Короткое замыкание. Мына тоқтан қайда қарасаң да әйтеуір өрт болса короткое замыкание дейді. Ол дұрыс түсінік емес. Басқаша осыны неге стандартты бұлай определять етеді. Мынау ЧСК-да айттым мен, видеода жібердім, звондадым да, бәрі өзгеріс жоқ. Біреу қашан кім өзгертеді? Қаншама адамдар осы үшін өртеніп кетіп жатыр үйлері. Балалар өртеніп жатыр осылар үшін. Қашанға дейін бұны шыдауға болады? Бұнысы өзгерту керек қой, өзгерту керек. Мен үйде российский стандарт істеймін. Мыналарды мен алып тастаймын, европейский стандарт. Бәріне мынандай салам. Ешқандай замыкание жоқ, короткое замыкание деген. Мен мынаны алып тастаймын да, мынаны алып тастап, мынаны салам. Және мынандайды вообще жолатуға болмайды. Мынаны салсаң, міне, тағы да көрсете міне. Мынау бәрі тиеді міне. Қай жермен кетсе де. А мынау бұлай салған кезде өтіп кетеді бұлай, өтіп кетеді. Міне кішкене жер ғана контакт болады. Қалғаны мынаған жыламайды да. Осыдан өрт шығады. Қалауларымыз ба, кім үкіметте бар ғой, ЧС ба, біреулерін қарап мынаны жөндесеңдерші, бір стандартқа келсеңдерші. Қашыма халық зарап шегеді мына нәрселерден. Мен айтарым осы болды. Рахмет сіздерге.